жасыл дәліз арқылы азық түлік тасу бойынша бір бірқатар кедергілер бар мәселенің туындауына себеп жеке кәсіпкерлердің өздері бірінің құжаттары дұрыс рәсімделмеген болса енді бірінің келісім шарттары толық емес атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы жанынан құрылған ақпарат орталығына осы сынды сұрақтар көптеп түсетін көрінеді сәйкесінше мамандар құзырлы органдарға хабарласып мәселені тез әрі еш кедергісіз шешіп беруіне көмектесуде сондай ақ қаладағы дүкендерді уақытылы тағамдармен қамтамасыз ету үшін алдағы күндері кәсіби курьерлерді тарту жұмыстары да қолға алынбақ заявки вопросы поступают ежедневно қаладағы отызыншы наурыз бен бесінші сәуір аралығында күшейтілген төтенше жағдайдың орнағаны белгілі осы тұрғыда азық түлік тасушы жеке кәсіпкерлерден сұрақтар көптеп түсіп жатыр себебі қазір қала аумағынан шығу және кіру де қатаң түрде тексерілуде қазіргі таңда әкімдіктің қабылдаған жасыл дәлі жүйесі бойынша кәсіпкерлерге түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз кәсіпкерлер тарапынан салық төлеу уақытын кейінге шегеру және банк қызметтерін алу бойынша сұрақтарда көптеп түсуде барлық мәселені шешу үшін жұмыстар жүргізілуде